Всем приветики, достар! Бүгін сендермен бүгін Мансур Тока Бока. Бүгін біз видео түсіретін боламыз. Мен көптен видео түсірмей кеттім, сол үшін түсіретін боламыз. Ал кеттік. Так, менде мына жерде взлом емес, потому что айфондарда взлом жоқ. Ал начали. Уф, келдік қой әрең дегенде. Так, үйде кім бар екен, тез есік ашсын. Так. Уф. О, мама, папа, қалайсыңдар? Ой, мама, мама, короче, қалайсыңдар? Кеттік, кіреміз. Уф, наконец-то кірдік қой, қалайсың, аптай? О, қалайсың, братишка? Ей, аптай, ей, ассалаумағалейкум айда десең де. Ой, алса. О, мама, қалайсың? Ей, аптай, қалайсың? Уф, қалайсыңдар? Иә, иә. Так, мен есік жауып алайын. Кеттік, киімдерін шешіңдер, ана жерге отырайық. Кеттік. Қалайсың, құдағай? Ей, жақсы. Кеттік, барып балдарды шақырып келейік. Най, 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 най. Уф, әрең дегенде түстік. Ой, әрең дегенде. Так, балдар, әже, аталарың кетті, жүріңдер, кеттік. О, как. Уф, болды, түсейік. Хоп. Болды, келдік енді. О, ата, әже, о, о, ура, ой, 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 ой. О, бар, тамақтан жей беремін, ана қарап қой. Иә, иә, иә. Так, не дәмдейтін болады? Езілді. Мама. Такс, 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 так. Тамаққа жүріңдер, кеттік. Ой, иә, құдағай, сол ғой, иә. Так, заттарымызды мына жерге қойып тастайық. Заттарымды. И чё? Как чё? Ха-ха. Кеттік, отырайық. Ма, бір отырғызып қойшы, жетпей қалады. Ә, мен кеттім онда балконға. Хоп. Уф, болдым ғой қойып. Ой, бір жеп жеңіл. Соны тастай алмай жүрсің бе? И чё? Как чё? Е, сен маған қалай сөйлеп тұрсың? А, ойын ғой, ойын, ойын, ойын. Ойын ғой. Уф. Мама, что-то вот это странно. Най, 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 най. Ой, иә, иә, сол ғой. Ладно, отыра берсін. Так, отырайық. Сендер барыңдар. Не барыңдар, ана, ойнаңдар бірдеңке. Дастарханға отырмаңдар әлі. Бірінші үлкендер шығады. Иә, иә, осы жеп отырыңыздар. Иә, иә, мынаны салат новый шығарған ғой, соны Әйгерім дайындады. Ой, Әйгерім, ой, жеңгенің қолы күшті ғой. Ха, соны айтам. Ха, отырайық. Все, әңгіме соғып. Ха, отырыңыздар. Жо, жо, біз қайтамыз, иә, қайтамыз. Уф, иә, иә, кетейік ал. Сау болыңдар, иә, иә. Уф, кетті ғой. Сендерге бір жаңалық бар, ана жерге барыңдаршы, кеттік. Так, айтайын ба? Иә, иә, болыңызшы. Мына қызық зат. Чё-то. Айтшы, бол. Қызық зат ол. Е, айтшы деймін, бол. Ну ладно, ладно, айтам. Біз майшы, короче, бір жаққа барамыз. Басқа қалаларға қыдыруға. Алматы, Астана, солай солай жүреміз по городам. Компьютерді алып, сондай сондай. Ура! Ура! Барамыз! У-у-у! Мен мынаны армандап жүрдім ғой мен. Мен вообще армандадым. Е, мә, папа, сен күштісің ғой. Ал енді не істеп тұрып? Киімдерімізді жинайық. Давайте, давайте, кеттік, кеттік, жинайық киімдерімізді шынымен де. Мына мында шығарып қойдық па, не? Иә, аны шығарып қойдым ғой. Барын заттарды жинай беріңдер. Мен қоя берейін. Уф, балам. Кім? Мадина, ана киімдерді тасташы. Иә, иә, мама. Уф. Мына жерге қойып тастайыншы, бәрі кетеміз қолға тез уже. Мама, заттарды жинай берейік. Иә, иә, иә. Уф, мен болдым, папа, сен де өз заттарын өзің жинайтын шығарсың да. Иә, сен бар, ана жерде тұра берші. Уф, болдым. Қыздар, болдыңдар ма? Уф, болдық қой әрем дегенде. Сөйтіп, сендерді уже күтеміз дегенше ысыладық. Болды, кеттік енді, не істей берейік? Ура, кетеміз поездки на. Оп. Ура, кеттік ал. Шүкір Алла, шүкір Алла. Пип, пип. Уф, аштық қой, машина мінейік. Мамасы, келіңді алға. Че, біз отырмаймыз. Сендер әлі кішкентайсыңдар. Ну ладненько, ну ладненько. Так, дұрыстап түзеп алайық заттарымызды. Уф, болды, ал отырайық. Ууу. Ал, достар, уже бізде кино аяқталды. Сендерге ұнаса, лайк, комментарий, подписка жасап кетіңдер. Сонымен, біздің осы киномыз бітті. Сау болыңдар.